Саламатсызбы, кымбатты досым. Мен сенде барлығы жақсы деп үміттенемін. Және өткен жолы үйренген жауынгер позасы Вирасана асанасын жақсылап меңгеріп алды деп ойлаймын. Сен оны 15 немесе 20 секунд ұстауға төзімділігің жетті деп үміттенемін. Мүмкін одан да ұзағырек уақыт ұстаған боларсың. Ал бүгін біз сенімен жаңа асаналарды үйренеміз. Бұл асаналар кері айналдырылған деп аталады. Бұл асаналарды төсенішке арқамызбен жатып, аяғымызды жоғары көтеріп жасаймыз. Бүгінгі асанамыздың атауы сарвангасана. Иықпен тұрыс. Бұл асана барлық асаналардың патшайымы. Себебі бұл асана адамды жасартады. Бұл асана барлық денеге толықтай әсер етеді. Демек, ол денені улы заттардан тазартады. Біздің денеміз үшін оның жағымды тұстары қандай? Бұл асана кері айналдырылып жасалынатын болғандықтан, демек, аяғымыз жоғары қарап, аяқ тамырларындағы қанның жүрекке баруы жеңілдейді. Осының арқасында біздің барлық қан жүйеміз тезірек жаңарып отырады. Демек, біздің жүрегіміз де барлық қан тамырларымыз да жақсырек жұмыс жасай бастайды. Бұл асананың тағы қандай пайдасы бар? Біз аяғымызды жоғары көтеретіндіктен, соның арқасында біздің денемізде жоғары көтерілетіндіктен, біздің төсіміздегі мына ойыққа салмақ түседі. Соның арқасында біздің қалқанша бездерімізде жұмыс жасай бастайды. Ал қалқанша без ол біздің гормондарымызға әсерін тигізеді. Демек, осы асананың арқасында біз өзіміздің гормондарымызды қалыпқа келтіре аламыз. Сондай-ақ, егерде сенің көңіл күйің нашар болып тұрса, осы асананы жасасаң, көңіл күйің жақсарады. Себебі, бұл асана адамның көңіл күйін көтеретін қасиетке ие. Тағы бір жақсы тұсы, бұл асана адамның бүткіл денесіне өз әсерін тигізеді. Толықтай адамның арқасы, аяғы созылады. Сондай-ақ, осының арқасында біздің қолымыз, иықтарымыз, білектеріміз күштірек бола түседі. Ал қандай адамдарға бұл асананың жеңілдетілген түрін жасау керек, немесе оны мүлдем жасауға болмайды, және оның орнына басқа асаналарды жасау керек. Егер адамның омыртқасының күрделі ақаулары болса, протрузия немесе омыртқа жарасы болса, онда оны біз жеңілдетілген нұсқасына ауыстырамыз. Бұл асанадағы тағы бір қарсы көрсетілім, оны жүктілік кезінде немесе етек кір кезінде жасауға болмайды. Негізі, етек кір кезінде немесе жүктілік кезінде көптеген кері айналдырылған асаналарды жасауға болмайды, себебі бұл әйел адамның денсаулығы үшін зиянды. Сондай-ақ, адамның омыртқасының мойын тұсында да ахуалдар болса, оны өте абайлап жасаймыз, немесе жеңілдетілген нұсқасын жасау керек. Артериялы қан қысымы жоғары адамдарға бұл асананы жасамау керек, немесе жеңілдетілген нұсқасын жасау керек. Қазір бұл асананы жасауға кірісеміз. Тағы да бір ескертулер жасауым керек. Біз бұл асананы жасаған кезде, жасап жатқан кезде, демек, төсенішке жатқаннан кейін басымызды былай-былай бұрмаймыз, және көзіміз тек жоғары қарау керек. Сөйлемейміз, біз жай ғана тыныш дем аламыз. Ал қазір осы асананы жасауға кірісеміз. Отырамыз, аяғымызды тікертеміз, төсенішке жатамыз. Сосын тағы да бір түзету қосып өтейін. Егерде сіздердің үстіңіздегі киімдеріңіз менің мынау жидем сияқты кең болса, оны алып, кішкене сымыңыздың ішіне қайырып қойсаңыз болады. Себебі асананы жасау кезінде ол сіздің бетіңізге түсіп кетпеу керек. Ал егер жидеңіз денеңізге жабысып тұратын қысқа болса, онда оны сымның ішіне қайырудың қажеті жоқ. Жай ғана кішкене дұрыстап қойыңыз. Жатамыз. Қолдарымызды денеміздің жанына, алақанын төмен қаратып қоямыз. Ал шашыңызға рәзіңке тағылған болса, әсіресе қыздар, оны кішкене дұрыстап қою керек. Ол да сіздерге кедергі келтірмеуі керек. Аяқтарыңыз
тіптіке толық терең тыныс алыңыз. Демді тартқан кезде аяқтарыңызды тіптіке қылып, 90 градус қылып жоғары көтересіздер, аяқтарыңыздың ұшы жоғары қарай тартылып тұрады. Сосын ақырындап аяғымызды артқа қарай тартамыз. Аяғымызды артқа қарай әкеттік. Қолдарымызды арқамыздың бел тұсына қойдық. Қолдарымызды білектерімізді бір-біріне жақындатып, кертілген арқамызды жоғары қарай тартамыз. Бұл асананы жасау барысында сөйлеуге болмайтындығын ескерттім, ал мен қазір жай ғана сіздерге түсіндіріп жатырмын. Асананы 30 секунд ұстаймыз. Асанадан шығу үшін демімізді сыртқа шығарған кезде сол деммен бірге аяғымызды жайлап артқа қарай түсіреміз. Екі қолымызды денеміздің жанына қоямыз. Және бұл жерде өте маңызды омыртқамызды жерге тастай салмай, асықпай біртіндеп, дененің жоғарғы жағының көтеріліп кетпеуін қадағалай отырып, құйымшаққа дейін омыртқаны жайлап төсенішке қою керек. Аяғымыз тіке, және келесі қадамымыз ке күйінде аяғымызды асықпай, жайлап төмен түсіреміз. Қазір мен асанаға кірудің және одан шығудың жеңілдетілген түрін көрсетемін. Егер сіздерге дәл осындай түрін жасау қиын болса, бұл жерде бірінші аяқты бүгіп алса болады, табандарыңызды жерден көтересіздер, сосын аяқты түзетіп, аяқты артқа қарай әкетесіз, және осылай сарвангасана позасын жасайсыз. Және осы жерден, демек сарвангасана позасынан аяғыңызды артқа қарай әкетесіз, қолыңызды төмен түсіріңіз, және тағы да омыртқаңызды біртіндеп төмен түсіре бастайсыз, және бұл жерде қолыңызбен ұстап өзіңізге көмектесеңіз болады, денеңіздің жоғарғы жағы көтеріліп кетпеу үшін. Бұл нұсқаны, егер де сізге аяғыңызды тіке күйінде төмен түсіру қиын болса, және жайлап түсіру қиын болса, жасасаңыздар болады. Бұл жеңілдетілген нұсқа етеккір келіп жүрген қыздарға, жүкті әйелдерге, немесе артериялы қан қысымы жоғары жандарға денсаулықтарына зиян келтірмеу үшін керек. Бізде оны жатып жасаймыз, төмен түсеміз, қолымыз денеміздің жанында, және жай ғана тіке аяғымызды көтереміз, аяғымыздың ұшы жоғары қарай созылады. Және осы қалыпта 30 секунд тұрамыз. Егер сізге де тікелей аяғыңызды көтеру қиын болса, онда аяғыңызды тізе тұсынан бүгесіз, табанымызды көтереміз, тікертеміз, және солай ұстап тұрамыз. Сосын тағы да тура сол күйінде төмен түсіреміз. Әркім өз нұсқасын таңдады. Қазір жейдемізді тағы да дұрыстап қойсақ болады. Біз қазір денені қалыпқа келтіретін позицияны жасаймыз. Бізде сарвангасананы жасау барысында қысым толықтай мойынға, омыртқаның мойын тұсына түсетін болғандықтан, бізге мойынды қалыпқа келтіретін жаттығуды жасау керек болады. Біз қазір матиасананы жасаймыз. Бұл балықтың позасы. Отырамыз, білектерімізді тіреп жерге қоямыз. Енді біз осы жерден өзіміздің кеудемізді жоғары қарай итереміз. Сонда жоғары және алға қарай, және басымызды шамамыздың жеткенше артқа қарай шалқайтамыз. Егер мүмкін болса, төбемізді кілемшеге тигіземіз. Бұл жағдайды 30 секунд ұстаймыз. Егер сіздерге төбелеріңізді кілемшеге тигізу қиын болса, онда жай ғана жеңілдетілген нұсқасын жасайсыздар, және бастарыңызды сәл ғана артқа қарай шалқайтасыздар. Ал егер мойныңызда ақуал болса, онда дәл осы күйде басымызды ұстап тұрамыз. Ал матиасанадан қалай дұрыс шығу керек? Басымыз төбемізге тіреліп тұр. Енді жай ғана басымызбен сырғанаған қимылмен төмен қарай түстік. Арқамызды тікерттік, демімізді ішке тарттық, демді шығардық. Енді көтерілеміз.
Отырамыз. Сіздер сарвангасананы өте жақсы жасап үйрендіңіздер деп ойлаймын. Егер бірден толықтай жасай алмасаңыздар, онда жеңілдетілген нұсқасын жасап көріңіздер. Сосын жайлап толық нұсқасын жасауға тырысып көріңіздер. Ең бастысы, бұл асанадан дұрыс шыға біліңіздер. Ешқандай. Енді бүгінге тапсырмам сарвангасананы балауыз позасын 30 секунд жасаңыздар. Сіздер оны 2 рет жасасаңыздар болады, ұзақтығын 1 минутқа дейін жеткізіңіздер. Сондай ақып сарвангасана позасынан кейін балық позасы матиасананы жасау керек. Оны да шамамен 30 секунд жасау керек. Егер сіздер сарвангасананы 30 секунд жасасаңыздар, матиасананы да 30 секунд жасаңыздар. Ал егер сіздер көбірек жасасаңыздар, сарвангасанада қанша секунд отырсаңыздар, сонша секундты матиасанада да жасайсыздар. Мен бәріңізге нәтижелі жаттығу тілеймін. Намасте!